Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев биыл тәуелсіздіктің мерейтойлық жылын мәнді де мағыналы өткізуге ерекше екпін сүрді. Өңірде де мерекелік іс-шаралар жоспары бекітіліп, тұжымдамаға сай өткізіліп келеді. Мерейтой аясында қайырымдылық істер марафоны ұйымдастырылып, 30 игі іс жобасы жалғасып жатыр. Өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында сала басшылары жыл басталғалы атқарылған игі істер мен жобалар туралы баяндап берді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы аясында өткізілген шаралардың негізгі бағыты қоғамдағы инфрақұрылымды, әлеуметтік саланы, денсаулық сақтау мен білім беру жүйелерін дамыту тұрғысында қамтылды. Қазақстандық құндылықтар азаматтық жауапкершілікті артыру, ілкімді істерді табысты ілгерілетудің үлгісі болып қала бермек. Іс-шаралар мен медиа жобалардың мазмұндық негізін отансүйгіштік рухтағы тақырыптық оқиғалар құрап отыр. Жыл басталғалы атқарылған шаралар ауыз толтырып айтарлықтай. Елдің мер келешегі үшін іске асырылатын шаралар да көп. Мерейтойлық жылдың бірінші жартыжылдығында облыста санитарлық талаптарды сақтай отырып, 100 мыңнан астам адамды қамтитын 1149 іс-шара ұйымдастырылды. Оның ішінде республикалық деңгейде 6, облыс деңгейде 148, қалалық және аудандық деңгейде 968 шара өткізілген болатын. Тәуелсіздіктің 30 жылында Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы да қайырымдылық жұмыстарына бас болып белсене араласып келеді. Ассамблеяның бастамасымен қайырымдылық керуені жобасы өткізіліп, аз қамтылған отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі жандарға, соғыс және еңбек ардагерлеріне көмек көрсетілуде. 30 игі іс марафоны аясында да жүзеге асырылып отырған қайырымдылық шараларға Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының этнобірлестік мүшелері сүбелі үлес қосып жүр. 150 отбасына, соның ішінде көп бала аналарға азық-түліктен бірінші қажетті тұратын, азық-түліктен тұратын 1 200 000 теңгеге әлеуметтік көмектер көрсеткен болатын. Сондай-ақ осы шара жыл бойы өтіп жатыр, енді 30 игі істеп жатырмыз. Соның аясында ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орай Халық банк жанындағы халық қорымен бірлескен қайырымдылық керуені атты акция ұйымдастырылып, осы жерде де 100 мұқтаж отбасына алдын ала келісілген жасалған тізім бойынша 150 адам қамтыған 2 миллионнан астам қаражат бөлінген әлеуметтік көмектер көрсетілген болады. Дәлірек айтқанда 30 қайырымдылық іс атты республикалық марафоны аясында этнобірлестіктері және жаңғыру жол жастар қозғалысы еріктілерінің қатысуымен 18 миллионнан астам көмек көрсетілген. Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы тарапынан осындай қайырымдылық игі істер үнемі өз жалғасын таба бермек. Ұлықпан Елеу, Алмас Әдиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.